Таза ауа, шаңға дауа, осы ұстанымды ұстанған шымкенттіктер жаппай сенбілікке шықты. Қала әкімшілігінің ұйымдастыруымен өткен шарада айналаның барлығы күл қоқыстан тазартылды. Ал жалпы қалалық сенбілікке қала тұрғындары мен әкімшілік қызметкерлері қатысты. Бұл қаладағы Қазиев пен Өтегенов көшелері. Мұнда тазалық жұмысын алдымен қала әкімі Ғабит Сыздықбековтің өзі бастады. Айналадағы шөп шалаңды тырмалап, арық атызды күл қоқыстан тазартты. Бұдан бөлек қала тұрғындар мен әкімшілік қызметкерлері бір кісідей атсалысты. Бұл қарағайлар Алматы облысының осы саяжайларынан алынып келінді. Біз Өзбекстан Республикасының көшеттерінен бас тартып отырмыз. Өзіміздің Шымкент қаласы, сонымен қатар қалған бөлігін Алматы облысынан, Алматы қаласынан питомниктерден алып отырмыз қазір таңда. Бұл ағаштардың бір данасы біздегі жалпы өткен жолда мен сіздерге айтқам, мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында жекеше әріптес өз қаражаты есебінен біздің қаламызға ағаш отырғызып беру міндеттелген. Бұл жерде ағаштардың бағасы осы мердігер мекеменің өзінің мәліметтер өздерінің мәліметтері болады. Қазір сөздің басында айтып кеттім, көгалдандыру жұмыстары бүгінгі таңы барлық аудандарда басталды. Бүгінгі күнде барлық аудандарда көгалдандыру жұмыстары басталды. Қазір өздеріңізге белгілі жаңа терминал салынып жатыр. Шымкент қаламызда қолданысқа берілуге дайындалып жатыр. Сол терминал аумағына 2-3 шақырым жерге Қырым қарағайын отырғызу, жапырақты ағаш көшеттерін отырғызу, сонымен қатар гүл көшеттерін отырғызу, жалпы көгалдандыру жұмыстары басталды. Сонымен қатар Қарата ауданында, Тұран шағын ауданында, Абай ауданында, Шымкент Сити шағын ауданында, Еңбек ауданында, Ескі қалашық аумақтарында ағаш көшеттерін егу жұмыстары жүргізілуде. Бұларды күтіп ұстау Шымкент қаласы жайлы ортаны дамыту басқармасына қарасты таза өлке жекеше әріптесінің қарауында болады. Бұл жекеше әріптес бізде 5 жылға келісімшарт түзілген. Сол келісімшарт негізінде бұл ағаштарды күтіп ұстау, баптау, дәрілерін уақытылы беру жұмыстарын жүргізетін болады. Жалпы мына таза өлке компаниясында 267 адам жұмыс істейді. 100-ден астам техника бар. Жаңа КДН көресіздер. Небір жаңа қаланың тазалығын атқарамыз. Қаз РГП ГЧП арқылы 5 жылға алдық. Осы жаңа техника алып отырмыз лизинг бойынша. Соны жұмыс атқарып отырмыз. Қазір мына Малқаров көшесіне 247 Крымский асасын отырғызып отырмыз. Шаравин отырғызамыз, 856 роза отырғызамыз, Құдай қаласа. Жаңағы бұл көше полностью не поливная система болады. Және газон әлі жұмыстары аяқталған жоқ, но 5 жылда бұл әдемі болып шығады осы көше. Іс-шара шырайлы қаланың келбетін жақсартуды, тұрғындарға қолайлы орта қарастыруды, халықты ізгілікке жұмылдыруды көздейді. Аталған сенбілікте қаланың барлық аймағы болмаса да, көптеген мөлтек аудандар мен көшелердің көркі кірді. Мұндай игі шаралар қолдау тапса, алдағы уақытта да жалғасын табатын болады. Өйткені тазалық қаладан бұрын халықтың айнасы. Гүлназ Асан, Жансейіт Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.